Баршаңызға сәлем. Топ-томпақ болып пісетін керемет пигудидің рецептісін ұсынамын. Ең алдымен ыдысқа жылы су, ашытқы, тұз, қант салып, жақсылап араластырып, көпіршігенше ұстаймыз. Содан соң үстіне шемішке май, ұнды салып, жып-жұмсақ қамыр илеп, ашығанын күтетін боламыз. Сол аралықта салмасын дайындаймыз. Бізге капуста және жуа қажет болады. Екеуін майдалап турап, қуырып аламыз. Фарштың үстіне қосып, татымына қарай тұз, бұрыш саламыз. Жақсылап араластырып шығатын боламыз. Барлығы біркелкі болып араласқаннан соң, біздің ашыған қамырымызбен осы пигудиларды түйіп шығатын боламыз. Мінекей біздің ашып дайын тұрған қамырымыз. Оны алып, керек бөліктерге бөліп аламыз. Бөлгеннен соң, оқтаудың көмегімен жаямыз. Қатты жұқаятып жаймаймыз. Бір-екі басып өтсеңіздер болғаны. Жайып болғаннан кейін салманы салып, әдемі етіп түйіп шығамыз. Содан соң біздің мантаваркілерге майды жағып, пигудиларымызды орналастырамыз және орналастырғанда араларын ашық-ашықтау қыламыз. Өйткені қамырымыз біздің көтеріліп, пигудиларымыз 2 есе үлкейетін болады. Мінекей түйілу жолын сіздерге көрсетейін. Осылай бірінен екіншісін ала отырып, жақсылап жабыстырамыз. Қаттырақ жабыстыру керек, қалыңдау қылып. Өйткені қазір бумен піскен кезде бұл арасы ашылып кетуі мүмкін. Салманмен барынша толтырып салдым. Өзіңіз жасағаннан кейін барынша жақсылап жасайсыздар. Жеген кезде өте дәмді және ортасы толық пісіп, керемет болып шығады. Оның ортасына әртүрлі салатпен, соустармен күшті қылып жеуге болады. Өзім пигудиді жақсы көремін. Және осы рецептпен осылай жасасам, менде әдемі ортасы толықтай піскен, өзі томпақ болып піскен менде пигудилар дайын болады. Осылай қойып шықтым да 45 минутта пісіріп алдым. Дайын болған пигудиларымыз осылай. Біріншісіне мен кетчуп және майонезбен қоссам, екіншісіне корейский салат және соевый соус қостым. Әрқайсымыздың талғамымызға байланысты жасап шықтым. Осылай жасап, ауызашарға ұсынсаңыздар өте керемет ас, тойымды. Жасап көріңіздер. Рецепті жасалу жолы барлығы оңай. Қамырының да барлығын көріп тұрсыздар. Бір жасағаннан шықты. Менің жасаған рецептім ұнаса, менің осы видеома лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Басқа да видеоларымды көріңіздер. Пайдалы рецепттер болса, өздеріңізге алып жасасаңыздар болады. Мендегі рецепттер көбінесе оңай және өзім мастер-класстан оқыған рецепттерді қалай оқысам, сіздерге солай ұсынамын. Ешқандай да құпиясын сақтап, ондай ештеңе жасырмаймын. Ұнаған болса, лайк басып өтіңіздер. Сау болыңыз.